Қызылшаның бұлайша жер-жерде өршу, балалардың жоспарлы вакцинациялауды өткізіп алғандығынан болып отыр. Денсаулық сақтау министрі осылай деді. Сондай қызылша ауруы бойынша елімізде эпидемиологиялық жағдай әлі де тұрақсыз екен жеткізді. Бүгінгі таңда елімізде қызылшамен ауырған науқастар үшін инфекциялық ауруханаларда 3,5 мыңнан астам төсек орны ашылды. Стационарлық емделуде 2 мыңнан астам бала жатыр. Сонымен бірге жүкті әйелдерде госпитализация өткізілуде. Төсекпен қамту 60%-ды, резервте 1 мыңнан астам төсек орны сақталуды. Ажар Ғиниятның сөзінше, қазір әлемнің 167 мемлекетінде қызылша жұқтырғандардың саны тым артқан. Сонымен қатар министр көптің күдігін тудырған үнді вакцинасына қатысты сауалға жауап берді. Қазақстан қызылшаға қарсы тиімділігі дәлелденген бұл вакцинаны 10 жылдан бері қолданып келеміз. Осы жылдар ішінде жанама әсер немесе асқынулар болмаған деді. Оған қоса үндістандық екпені бізден өзге 70 ел пайдаланып келеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сертификатталған және балаларға қолдануға ұсынылған деді министрі.